Донор болу өзгеге өмір силау мен тен. Бүгін өңір орталығында донор бол атты акция бастау алды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өңірлік департаменті мен Жамбыл адалдық алаңы жобалық кеңсесі ұйымдастырған игі шараның барысымен Алдона Жұбай танысып қайтты. Қан тапсыру қайырымдыс. Бүгін орталықта таңсәріден жиналған жандардың қарасы қалың болды. Олардың қатарында басқарма қызметкерлері, жастар ұйымының көшбасшылары мен мүшелері, сондай-ақ еріктілер бар. Бәрінің мақсаты бір – көмекке зәру адамдарға қол ұшын созу. Департамент және жалпы біздің қызметкерлер бұған дегенде бірнеше рет келіп қан тапсырған болатын. Біздің арамызда құрметті қан тапсырушы азаматтар да бар. Және біз осындай игі істі жасай отырып, өзгеге өмір сүру арқылы осындай жақсылықтарды көбейтеміз. Қан тапсыру барысында адамның қан айналу және иммундық жүйесі жақсарып, қатерлі ісік ауруларына шалдығу қаупі төмендейді. Ең бастысы донор өз денсаулығын тексертіп, өзге жанның өмірін сақтап қалады, дейді орталық мамандары. Бүгінде пандемияның әсерінен қан тапсырушылар саны азайып кеткен, десе де облыс бойынша қанның қоры жеткілікті деңгейде, дейді ақ халаттылар. Күнделікті бізге 30-40 донордан келіп жатады. Қан тапсыруда өзінің нормативтері бар. Мысалы, 2-3 күн бұрын диета ұстау керек. Майлы ащы тағамдар жеуге болмайды. Бүгінгі күні орталықта осындай акция өткізіліп жатыр. Шара ұйымдастырушыларына үлкен алғысымызды айтамыз. Әлемде әрбір 2 секунд сайын бір адам қанға мұқтаж болады, ал бір донордың қаны 3 адамның өмірін құтқарады екен. Донор болатты қайырымдылық акциясына атсалысып, қан тапсырған жандар басқаларға үлгі болары сөзсіз. Көмекке мұқтаж жандарға қан беру көңілдеріне үміт отын сыйлау әр адамның міндеті. Сондықтан сізбен бізде осындай игі істерден қалыс қалмайық. Ұлдана Жұбай, Асылбек Жолшыбек, Азат Байтемір, 77 News.